Анас дүйінде сынап табылды. Қарағандыда Нұра өзенінің жағасында тұратын Чикалова Садовой ауылдарының тұрғындары халықтан сынам алып медициналық тексеруді талап етіп отыр. Бірнеше жыл бұрын мамандар өзеннен сынаптың жоғарғы мөлшерін анықтаған. Сөйте тұра ұлы затты жинайтын ескі коллектор әлі айырбасталмапты. Тәуелсіз экологтар да судың ластанғанын айтып дабыл қағып отыр. Толығырақ Қайшан Қуаштың материалында. Теміртау маңындағы Чикалова Садовой ауылдары тұрғындарының сынаптан қауіптенуі тегін емес. Елді мекендер Нұра өзенінің жағасында орналасқан. 90-шы жылдары қаладағы бұрынғы Карбит химиялық зауытының сынап цехынан өзенге 2-3 мың тонна сынап төгілген. Сол кезде тазарту қондырғысында жұмыс істеген ауыл тұрғыны Александр Жукевичтің айтуынша, зауыттан мыңдаған тонна топырақ шығарылып, арнайы қорымға көмілген. Алайда улы металл топыраққа сіңіп қалды дейді. Ауыл шетінде зауыттан шыққан сұйықтықтарда ағзатын арық бар. Ол сынаппен басқа заттармен де ластанған. Менделеев кестесіндегінің бәрі сонда. Сынапты тазартқан болды, бірақ топырақтың астында қалып қойды. Аққан су оны шайып жатыр. Сынапты сезу мүмкін емес. Денсаулыққа өте зиян. Ағзадан медициналық талдауда ғана анықталады. Халықтан, топырақтан, судан, малдан сынама алып тексеру керек. Нұра өзеніне құятын бұл ағын су Чикалова ауылынан небәрі 200 метр қашықта жатыр. Бұл судан малда ішеді, ал көктемде ол арнасынан тасып, өзге өзен көлдерге құяды. Ластанған су тұрғындардың ауласына дейін ағып келеді, сондықтан жұрт аулалардан сынама алуды сұрап отыр. Карбиттен аққан су ғой, очистной сооружениемен келеді. Біздің мына тура мына ненің агородымыздың қасымыздан жүреді. Тәуелсіз экологтар өзен соның жартылай ғана тазартылғанын айтады. Улы металдың жоғары мөлшерін бірнеше жыл бұрын чех қалымдар анықтаған. Нәтижесі адам шошырлық. Біз сынапты ана сүтінен шашынанды таптық. Оның мөлшері жоғары, ағзаға қауіпті. Балаларда ақыл ой кемістігін бүйрек, бауыр, асқазан, көз ауруларына ұшыратады. Өйткені суда адамдар пайдаланып отыр. Нұраны толық тазарту керек, ескі коллектор тесілген. Оны айырбастамайынша барлық арналарын тазартпайынша мәселе шешілмейді. Бірнеше жыл бұрын дүниежүзілік даму банкінен несие алынып, нұраны тазартуға 180 миллион доллардан астам қаржы бөлінген. Алайда өзенге зиянды қалдықтарды жібермей тұратын коллектор айырбасталмаған. Оны экология департаменті де растады. Қазір сынап шығаратын зауыт жоқ, ал ескі коллекторды басқа зауыт пайдаланады. Сондықтан оны жаңарту сол кәсіпорынға жүктелген. Өнеркәсіптік әрекетінде ешқандай сынап қолданбайды. Бірақ та енді ана коллектордың ішінде ол бар. Суларын сыртқа шығарған кезде жаңағы коллектор алқалы әрине жаңағы Нұра өзенінің ластануы да мүмкін. Осында енді қаупі бар. Жаңағы кәсіпорын өзі қаражатымен жаңа су тазарту қондырғыларын салып жатыр. Жаңа коллекторды 2025 жылы іске қосу жоспарланған. Алайда Теміртаудың өндірістік қалдықтары әлі 2 жыл бойы Нұраға құйылса, Қазақстанның басқа да өзендерін ластау қаупі бар. Сондықтан коллекторды мерзімінен бұрын айырбастау үшін бірнеше кәсіпорын жергілікті әкімдікпен келіссөздер жүргізіп жатыр. Айжан Қуаш, Жанайдар Рақымжанов, Астана Таймс, Қарағанды облысынан.